Күні кеше Арсен Алиннің жаңа бейнебаяны жарыққа шықты. Әншінің кезекті туындысы «Тағы да» деп аталады. Арсен достарының бірінің туған күнінде жиналған адамдармен 2000-ші жылдардың стилінде бейнебаян түсіргісі келіп, өзі ән жазыпты. Осы бір звучаниені қайта алып келгім келді. Қайтадан жаңағыдай ностальгия болсын деп. Тағы да туындысын таспалаған кезде әншінің өзі де ерекше сезімге бөленді. Қайтадан туылған сияқты ощущение болып жүрмін. Өткені біраз уақытқа жоқ болып кеттім. Қайта оралу деп есептесек болады. Камбэк. Мұқият қарасаңыздар, бұл бейнебаянда көптеген танымал жүздерді байқай аласыздар. Оушен Рэй, Еско Дақ тобының мүшесі Ермек, блогерлер және дағы басқалар қолдау көрсетті. Екеуміз жерлеспіз Шымкенттен. Жақындатамыз ғой өрімізді. Сол соңғы рет Алихан деген баланың туған күні болды. Сол жерде кездестік и клип түсірейін деп жатырмын деп айтты. И түсіп бере аласың ба, қатыса аласың ба деді. Әрине қолдау керек. Әрине қатыса аламын деді. Ал Арсен Алиннің Black Dial-дағы әріптестері жігітпен байланыста жүріп, шақыруға бірден келісімдерін беріпті. Біз жақсы байланыстамыз, жиі көрмесек те бір-бірімізді, бірақ әлімге дейін араласамыз ғой. Жалпы ондай ностальгия ана сөйлен түрдік қой, сол кезде болған бізде. Сол жерде барлығын жинадым, сол кезде барлық топтың балдары болды, сол кезде сондай атмосфера болған. Ал мына жерде более Арсен Алиннің атмосферасы болады. Бұл жерде менен бөлек более молодежный тоже адамдар бар. Мен қазір өзі қартайып кеткем. Мен неге шақырған білмеймін деп. Айта етейік, Арсен Ескомен тыңдармандарына фит дайындап жатыр. Кадрдың артында тығылып тұр. Мен жамандап дайын тұрғаны бар ма, брат? Біз жазып жатырмыз. Осы адамдардың ішінде тек Еско ғана пока что. Одан бөлек фиттар бар. Ал жігіттің жеке шығармашылығының келесі релизіне келетін болса, Арсен дайындық үстінде. Артынша мод видео кезет. Ол больше кішкене серьезный тема. Қазіргі болып жатқан айнала жайлы, қазіргі болып жатқан адамдардың поведениесі жайлы, адамдар қаншалықты өзгеріп кеткені, вот сол жайлы айтамын. Бір үш строчка айта кетейін. Адамдар неге өзгеріп барады? Зұлымдық қаптады қаланы. Кішкентай жүрек тұншығып барады. Терең мағыналы трек болатын сияқты. Ендеше күтеміз. Ал әзірге Арсен Алиннің тағы да бейнебаянын тамашалап ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар.